Мұхтар Әблязов қазақша сөйлесең, бір айдың арасында мына билікті құлатамыз деп біраз белсендер маған солай жазып жатыр, айтып жатыр. Сен қашан келесің? Мына 20-ші қарашада не істейміз? Менен сұрап жатыр. Неге басқа ұлттар шықпайды деп сондай сұрақ келіп жатыр. Мен арасында оны отырып сол туралы айтқам. Біздің Қазақстанда аз болғанда 10 миллион қазақтар бар. Бұлай қарағанда 14 миллион, 10 миллион деп санаймыз. Мына билікті құлатуға тек қана көп болғанда 500 мың адам керек. 500 мың. Сонда 20-ші қарашада біздің 500 мың қазақтар табылмайды ма? Сондай сұрақ қойып жатырмын сіздерге, құрметті қазақ елі. 30 жылдың арасында тек бір рет қазақтар шығып жатыр. Шықты. Осы қаңтар айында бір рет 30 жылдың арасында. Оның алдында көп болғанда 10 мың шыққан шығар, 8 мың, 5 мың бүкіл Қазақстанда. 30 жылдың арасында тек қана бір рет көп болғанда 200 мың қазақтар шыққан шығар. 200 мың. Біз бәріміз білеміз, түсініп жатырмыз. Жаңа планды жаздық, көрсеттік. Көп болғанда мына билікті құлатуға 500 мың адам керек. Біз өзіміз қазақтар 10 миллион айтып жатырмыз. Мына билік біздікі, тек қана қазақтар отыр. Мына жер біздікі, қазақтардікі. Мына Қазақстан тек қана қазақтарға керек деп сондай комментарий жазып жатырмыз. Біз еліміздің бағы қашан ашылады деп сонда сұрақ келіп жатыр. Өзіңіз түсініп жатырсыз ғой, біздің бағымыз біздің қолымызда. 20-ші қараша айында біз бәріміз бірігіп шықсақ өзгеріс болады. Мұхтар Әблязов қазақша сөйлесең, бір айдың арасында мына билікті құлатамыз деп біраз белсендер маған солай жазып жатыр, айтып жатыр. Енді қалай болды? Біздің қазақтардың не өзі түсінбей жатыр ма қазақтар? Біздің жағдайымыз жаман екен. Тек қана Мұхтар Әблязов қазақша сөйлесе, содан кейін 10 миллион соған түсінеді. Жағдайымыз жаман деп. Солай ма? Солай болып жатыр ма? Жоқ, олай емес. Біздің жағдайымыз жаман екен, бәріміз түсініп жатырмыз. Қазақстан тек қана бізге керек болса, оны түсінсек, неге қазақтар шықпай жатыр? Неге басқа ұлттарға біз солай айтып жүрміз? Бізге көмек керек деп 10 миллион қазақ болып сол басқа ұлттарға сүйеніп жүрміз. Содан кейін біраз қазақтар айтып жатыр. Намысымыз қайда? Сол сұрақтарға қайтан сізге жіберіп жатырмын. Намысымыз қайда? Қашан қазақтарға бағы ашылады деп сонда сұрақ қойып жатырмыз. Ол түсінікті ғой. Бәріміз біріксек, мына шірік биені құлатқанда бәріміз қолымызда болады. Бағымызды келеді, бақытты келеді, бәрімізді қолымызда болады. Оны бәріміз түсінеміз, бірақ қорқып жүрміз. 10 миллион қазақ қорқып жүр. Намысымыз қайда, қазақтар? Сонымен, қысқаша айтқанда, 20-ші қараша айында бәріміз бірігіп шықсақ, 500 мың қазақ жиналса, мына шірік билікті құлатамыз. Солай болу керек, құрметті отандастар.